Құрметті ағайын, біз кешімізді әрмен қарай жалғастырайық. Бүгін кімнің тойы және қандай той екені баршаңызға мәлім ғой. Осы біздің арамызда үйленгендеріне 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50 жыл болған ағапаларымыз бар ма? Кемі 10 жыл, ең алысы бір 50 жыл болған. Әнуар аға, жұбайыңызбен бірге келіңізші, сіздерді байқап отырмын. Міне, құрметті ағайын, алдарыңызда үйленгендеріне кемі бір 20, 25, 30 жыл бар бұл кісілерге. Енді ер адамдар бір емін еркін тұру үшін, ер адамдар артқа қарай қалсын, әйел адамдар келсінші мен жаным. Қаларыңыздың назарларыңыз ортада болсын. Қазір мыналар не істеп жатыр, не болып жатыр, не әңгіме болып жатыр деп түсінбей қалып жүрерсіздер. Қазір бұл кісілермен танысып алайық. Отбасы құрғандарда неше жыл болған, неше баласы бар. Бірінші мен сол жағымнан бастайын. Аға, есіміңіз кім? Бағлан. Бағлан аға, неше жыл болды үйленгенге? 30. 30 жылда неше бала бар? Үшеу пока. Құда, есіміңіз? Ырысбек. Ырысбек аға, неше жыл болды? 36 жыл. 36 жылда неше бала? Аллаға шүкір, Алланың берген 3 баламыз. 3 бала, Так, Әнуар аға, неше жыл болды? 51 жыл. 51 жыл? Қошемет бар ма? 51 жыл болған. Осы 51 жылдың ішінде неше бала? 3 бала. 3-ақ бала ма не? Нормально. Аға, есіміңіз кім? Жұмабек. Неше жыл болды? 44 жыл. 44 жыл. Неше бала? 7. Ойбай! 7? Мәссаған, апа, мама, 7 балама шынымен? Мә, күшті, молодец, қолда кеш, апа. Супер, молодецсің. Супер, күшті. Және, аға, есіміңіз кім? Ашымхан. Неше бала? 5 бала. Неше жыл? 45 жыл. Мәссаған, 45 жыл. Ең алтысы 7 бала. Қошемет бар ма? Достойны ғой, е? Енді, балалардың бәрі анжаға бара тұр, анжаға бар! Ай, құдай, ай, осы қазақтарға ризам, балалар туып-туып әкеп ресторанға жібере салады, бар, анжаға бар. Өз күніңді өзің көдеп, мана бала не ішіп жеп, не жеп жүр, вообще шаруасы жоқ балалармен. Той біткесін жылатып алып кетеді. Балаларды ұстай тұрыңыздар, қыздар, өтініш сіздерден. Енді бүйтейік, құрметті ағайын, көрдіңіздер, ең кемі 30 жыл, ең көбі 51 жыл. Неужели осы жылдардың ішінде бұл кісілер бір-бірін зерттеп үлгерген жоқ да? Даже дауысын алты қырдың ар жағынан танитын кез келді ғой, мысалы, иә? Қазір бүйтеміз. Ер адамдар 180 градусқа ары қарасын. Ер адамдар 180 градусқа ары қарасын. Қазір кімнің әйелі сөйлейді, соның күйеуі бері қарасын. Дұрыс қой, иә? Тану керек шығар дауысын әйелінің. Ол сөз қандай сөз болады? Ол сөз алло деген сөз болады. Келістік қой, апалар, иә? Тек қана алло деген сөзбен айтып көреміз. Аға, ар жақтағылар сіздер айтпай қойыңыздар. Ағаларымыз дайын болса біз бастаймыз. Тишина в зале. Кеттік ал. Алло. Мәссаған. Алло. Эй. Мына точно шалыңыз ба? Бірге тұрасыздар ма? Мама, ал. Алло. Ой. Мына точно күйеуіңіз ба, апа? Тишина в зале, ары қарай кеттік. Алло. Ойбай. Не деген бодрый дауыс мынау? Тишина в зале. Алло. Алло. Мына точно күйеулерің ба? Алло. Бауыржан аға, мына жерге скорый шақыра беріңізші. Қазір тойдан кейін қырғын болайын деп тұр мына жерде. Күйеулер әйелдерін танымай жатыр. Тишина в зале. Алло. Ой. Алло. Қайда қалды десейші, анау үйленген жылдың бәрі қайда қалды? Алло. Ей! Апа, не ақ күле бересіз? Чудан емессіз ба? Қайын, Алло. ойбай! Ойбай! 7 бала қарау керек қой, құрметті ағайын. Неужели қарау керек қой 7 бала? Дұрыс. Аға, молодец. Сіз ғана таныдыңыз ғой әйеліңізді. Қошемет бар ма ағама? Жоқ, ары қарай беріңіздер. Әлі сіздер қараған жоқсыздар әлі. Қазір әйелдеріңізден таяқ жейсіздер, білесіздер ме оны? Аға, сіз ары қарай беріңіз, болды. Ары қарай беріңіз. Тишина в зале. Біз ары қарай жалғастырамыз. Алло. Ана кісі ойланып қарады ғой. Ой, сіз неге қарап отырсыз? Қарамаңыз. Сіз неге қарап отырсыз? Қарамаңыз.
Аға, сіз неге ойланып қарадыңыз? Мынау что-то... Неге? Сразу сездім ғой. Сразу сездің? Жаңа бағана қақта қалдыңыз сонда? Жаңадан бері сізді қарата алмай өттік қой, біз білесіз. Ағама қошемет беріп қойыңыздар. Так, ары қарай беріңіз, ары қарай беріңіз. Так, ары қарай кеттік. Тишина в зале. Алло. Ой, вообще шаруасы жоқ. Алло. Ей! Құда! Құда, ары қара таяқ жейсің, құда. Мама. Құдағи, күйеуіңізге еге болмайсыз ба? Мама. Тишина в зале. Алло. Енді таяқ жейсің деген дауыс қой мынау? Тишина. Алло. Алло. Ой, әрең қараттық қой, әрең қараттық. Қошемет етіп қойыңыздар Әнуар ағамызға. Көп рахмет. Так, бүйтейік. Енді ер адамдар бері қарай берсін. Жоқ, бір қатарға тұра қалыңыздар, бері қарап. Бір қатарға. Енді кезек сіздерде. Ары қараңдар құрсын. Көрейік қазір күйеулердің дауысын тани ма, танымай ма? Ар жақтағылар сіздер айтпаңыздар, ойын қызық болсын. Қазір кімнің күйеуі сөйлейді, соның әйелі бері қарасын. Тишина в зале, суд идет. Алло. Бірге тұрасыздар ма өзі? Не, құдағи, қарама. Алло. Ой, мә, апа, неғып бүйтіп, ұрланып қарадыңыз? Мынау менікі ма, менікі емес пе деген сияқты под вопросом қарадыңыз осы кәдімгідей. Так, молодец, апам танып тұр. Тишина в зале, ары қарай. Алло. Ой. Ну, қошемет беріп қойыңыздар. Да. Құда, бір қызығы құдағи сізді таныды. Сіз құдағиды танымадыңыз жаңа. Ол Таныдым, бірақ білдірмедім әдейі. сылтауын қара, білдіріп дедім деп қойды. Так, ары қараңыздар. Тишина в зале. Тишина в зале. Алло. Танымайсыз? Алло. Құдағидың басы қимылдап жатыр. Менікі емес пе, менікі емес. Алло. Алло. Аха. Алло. Апа, молодец, неғып бүйтіп қарай салдыңыз. Ары қарай беріңіз. Тишина в зале. Алло. Ой, бай. Мынау кәдімгідей уже үйден шықпайтын ағамның дауысы ғой мынау кәдімгідей. Ей, қатын дейтін дауыс ғой мынау примерно. Дұрыс, апа, дұрыс, молодец. Апам шошып тұр, сол ма деп қойды еще маған. Сол, апа, сіздікі. Ары қарай беріңіз. Тағы бір рет көрейік. Алло. Ой, мәссаған. Әпше, кәдімгідей дауысын танымапсыз ғой. Молодец, опять, молодец, вообще супер, классно. Мойындақ алтынды қайдан аласыз қысын. Анау берді ма? Асырабашы мен аға. Қандай күшті алтын. Так, ары қарай беріңіз, соңғы рет бір рет көрейік ал. Әпше, ары қараңыз. Тишина в зале. Алло. Апа, молодец, қошемет көрсетіп қойыңыздар, қинамайды. Келіңіздер. Күйеулеріңіздің жанынан тұра қалыңыздар. Қошемет көрсетейік, құрметті ағайын. Міне қандай айранда үйған отбасы 2 жасқа Құдай қаласа өздерінің сүрген өмірлерімен үлгі көрсетіп жүрген. Сый-сияпаттар, подаркамызды дайын табыс етейік, келіңіздер.